Ванганың 2024 жылға болжамы. Путиннің өлімі. Европадағы бүлік. Ақшаның жойылуы. Өзге әлеммен байланыс. Армысыздар достар. Ат әлемге әйгілі көріпкел Ванганың алдағы ұлы жылына арналған көріпкелдік болжамдарын назарларыңызға ұсынамыз. Бұл болжамдар европалық, украиналық және ресейлік сайттарда жиі айтылып жатыр. Ванганың айтуына қарағанда, алдағы жылда барша адамзат үшін оңай болмайтынға ұқсайды. Ванга өз болжамдарын алдын ала жазып, оны дауылға тең екен. Дауыл жердегінің бәрін шұрып, тоқтаған соң ол жерге түседі деп, кеңес дәуірінде талай президенттермен бірге жұмыс істеп, Құдайдың берген қасиетінің арқасында оларды көптеген қауіп-қатерден сақтап отырған. Ванганы жұрт Құдайдай көргенімен, ол өзін ешқашан ерекше Құдай деп санамаған. Ол өзін Құдайдың бұйрығын орындайтын қарапайым адам деп білген. Үнемі шіркеуден шықпаған. Көзі тірісінде әйгілі көріпкел 5079 жылға дейінгі аралықты қамтитын көріпкелдік болжамдарын жасап кеткен. Сонымен, көріпкелдің келер жылға жасаған болжамдарын назарларыңызға ұсынамын. Путиннің өлімі. Атақты көріпкел Ресейдің басшысына келер жылы өз елінің адамы шабуыл жасап, Путин оның қолынан қаза табады деп болжаған. Бұл жайында украиналық көріпкелдер мен астрологтар да былтырғы жылы жазда болжамдарын шығарған болатын. Олар мұны Путиннің Ресей халқын құрдымға жіберіп, барша адамзатқа қауіп төндіріп тұрғанын, жарты халықты өз елінен кетуге, тіпті қашуға мәжбүрлегенмен байланыстырды. Бүлік және биологиялық шабуылдар. Алдағы жылы Европа елдерінде бүлікшілер көп бүлік шығарып, үлкен алып елде тіпті биологиялық қару қолданылуы мүмкін екенін болжады. Бүлікшілер Ирак, Иран, Сирия, Ауғанстан, Пәкістан сияқты елдердің қатарындағы бүлікші топтар болуы ғажап емес. Ауқымды әлемдік экономикалық дағдарыс, әлем елдерінің бір-бірінің алдындағы береше қарызының артуымен, жер үшін таластан туындаған соғыстардың салдарынан көптеген өндіріс салаларының жұмысына кедергі жасалып, әлемдік экономика үлкен зардап шегуі мүмкін. Табиғи апаттар. Болгарлық көріпкел келер жылы табиғи апаттар мен аса қолайсыз ауа райынан туындайтын көптеген жағымсыздықтар орын алатын болжаған. Су тасқындары, жанар таулардың атқылауы, жер сілкіністері, тағы да басқа айтып келмейтін апаттар. Кибер шабуылдардың саны артуы мүмкін. Көріпкелдің болжауынша, кибер шабуылдардың саны арта түседі. Хакерлер адамзат үшін маңызды ақпарат көздерін ақша табу мақсатында қолданып, тіпті электр көзі, су көзі сияқты маңызды салалар үшін де қауіп төндіруі мүмкін. Бұл әлем елдер үшін ұлттық қауіпсіздікті күшейтіп, барынша қырағы болуына себеп болады. Медицина саласындағы жағымды жаңалықтар. Ванганың болжамдары үнемі негативті емес. Көріпкел емделмейтін аурулардың емделу жолдары табылып, медицина қарқынды түрде дамитынын болжаған. Обыр, Альцгеймер сияқты аурулардың емі табылатынын жеткізді. Ғылыми жаңалықтар. Ғалымдар ерекше жаңалықтар ашады. Кванттық физика саласында өте үлкен жаңалық орын алады. Ванга бұған дейін де қағаз ақшалардың алдағы уақытта жойылып кететінін айтқан. Қазірдің өзінде көптеген елдер өз валюталарын цифрландырып жатыр. Жақын арада қағаз ақшалардың күші жойылуы мүмкін. Бұл бүкіл әлемде қаржылық революция орнатады. Алаяқтық схемалар жойылып, бұғатталып, барлық ақшаның қозғалысы туралы ақпарат тайға таңба басқандай көрініп тұратынын жеткізді. Атақты көріпкел фантастикалық фильмдерде жайдан жай көрсетіп жатпағанын айтқан. Болашақта сол фантастикалық фильмдердегі оқиғалар жер бетінде де орын алуға жаб емес. Ол адамзат тылсым әлеммен байланыс орнатып, тылсым әлемнің құпиясын ашқанда орын алады. Телепатия ғылымы дами түсіп, адамдар жан-жануарлардың тілін түсінетін уақытта алыс емес дейді. Сонымен достар, атақты көріпкел Ванганың да болжамдарын білдік. Қай болжамның орын алып, қайсының орындалмайтын бір ғана уақыт көрсетеді. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Құрметті достар, сіздерге жаңа өмір орталығының тазару, жол ашу және үй тазарту, ақшағын ашу емдерінен өтуге кеңес беремін. Тазару емі адам бойындағы негативтерді, қара дуа, тел көз, қарғысты жойса, үй тазарту емі үйге жасалған қара дуаны, жағымсыз аурамен негативті жояды.
Ем бойынша толық ақпаратты экранда көрсетілген Instagram парақшасы арқылы біле аласыздар, немесе WhatsApp нөмерге жазыңыздар. 8-700-212-47-25. Ұмытпаңыздар, WhatsApp-қа жазамыз.